Жылыту маусымы басталғалы өңірде 215 өрт тіркелді. 13 адам қаза болып, 5-еуі әртүрлі дәрежеде дене жарақатын алған. 23 адам көмір қышқыл газынан уланған. Ал өткен аптада облысымызда 8 өрт тіркеліп, 1 адам қайтыс болды. Тілсіз жаудың салдарынан келген материалдық шығын 63 миллион теңгеден асады. Бұл туралы бүгін төтенше жағдайлар департаментінің брифингінде айтылды. Шыққан өрттердің шамамен 80% тұрғын үй секторында болған. Өткен жылға қарағанда бұл өрт жағдайы 31%-ға азайған. Жылыту кезеңі басталғалы солтүстік Қазақстан облысының төтенше жағдай департаменті жергілікті атқарушы органдармен, еріктілермен, жергілікті полиция қызметімен бірге облыстың елді мекендерінің тұрғын үй секторында өрттің алдын алу мақсатында профилактикалық жұмыстар жүргізуде. Надо отметить, что у нас из года в год, как показывает статистика. Халықтың әлеуметтік осал топтарына ерекше көңіл бөлінеді. 4220 мекенжай есепке алынды. Онда 16000-ға жуық адам тұрады. Барлық мекенжайлар комиссиялық тексерулермен қамтылған. 1952 үйде электр жабдықтары мен жылу жүйелерін пайдалану кезінде 3000-ға жуық өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзу фактілері анықталған. Бүгінгі таңда 1509 үйде заң бұзушылық жойылды. Жыл басынан Шалақын ауданында 2 өрт тіркелді. Былтырғыға қарағанда ауданда оттың шығуы 66,7%-ға төмендеген. 12 ақпанда Ұзынжар ауылында болған өрттен 1961 жылғы ер адам қаза тапты. Бүгінгі күні қайғылы оқиғаның себебі анықталуда. Негізінен өрт тұрғындардың отты абайсыз қолдануынан, пештерді орнату және пайдалану кезінде өрт қауіпсіздік ережелерін бұзғаннан болып жатады. Жыл басынан тұрғын үй секторының тұрғындары арасында профилактикалық шаралар ұйымдастырылып, 963 адам есепке алынды. Мағжан Жұмабаев ауданында бұл өрт салдарынан 2 адам қайтыс болған. 2021 жылмен салыстырғанда ауданда бұл фактілер 21%-ға артқан. 12 ақпан күні өрт тіркеліп, 1976 жылғы адам қаза болды. 12 ақпанда Қарағанды ауылында өрт тіркеліп, 1976 жылғы адам қаза тапты. Өрттің шығуына үй ішінде темекі шегу себеп болған. Ал 13 ақпан күні Суворовка ауылында бір үй өртеніп, тағы бір адам мерт болды. 14 ақпанда ауа райының бұзылуына байланысты төтенше жағдайлар департаменті облыс бойынша және республикалық маңызы бар тас жолдарда қозғалысқа шектеу қойды. Мамандар осы күндері жолға шыққан 4 адамды құтқарып жылыту пункттеріне жеткізген. Мәселен, 14 ақпан күні Қарашілік ауылының тұрғыны салт атпен жылқыларды қарауға шығып хабарсыз кетеді. Ол тек келесі күні көрші ауылда екен айтып өзі хабарласқан. Төтенше жағдайлар департаменті өңір тұрғындарынан жолда абай болып, боранды күні жолға шықпауларын, телефонға келген хабарламаларға назар аударуларын сұрайды. Айгерім Құсайынова, жаңалықтар қызметі.